Дәл қазір тамақтанып отырсаң, тоқтай тұр. Бүгінгі оқиғалар тәбетіңді ғана емес, тыныштығыңды да алып кетуі мүмкін. Адам етін жейтіндер туралы шындыққа негізделген 5 сұмдық оқиға. Айжұлдыз арнасына жазыл, өйткені бұндай оқиғалар жалғасады. Ал ендеше кеттік. Бүгін мен сендерге 5 адамның оқиғасын айтамын. Олар үшін адам еті жай ғана тамақ болды. 5 түрлі ел, 5 түрлі тағдыр, бірақ бәрін біріктіретін бір нәрсе бар. Бұл оқиғалардан кейін сіз кейбір адамдарға бұрынғыдай қарай алмауыңыз мүмкін. Арвен Майвес, Германия 2001 жыл. Интернет жаңа танысу, сөйлесу алаңы ғана емес, әлде қайда қараңғы мақсаттарға да орын болды. Арвен Майвес хабарландыру жазады. Өзін жегізуге дайын ерікті іздеймін. Иә, қателескен жоқсыз, ол ешкімді ұрлағысы келмеді. Тек келісетін адамды іздеді. Бір күні Бернд Юргер Брандес есімді инженер оған жауап береді. Олар кездеседі, тамақтанады және күнін белгілейді. Сол сәттердің бәрін Арвен бейнекамераға түсіреді. Ол құрбанын өлтіріп қана қоймай, етін асқан ұқыптылықпен пісіреді. Қымбат стейк дайындағандай. Етін бірнеше ай бойы холодильникте сақтап жейді. Сотта Арвен бұл оның өз қалауы болды деп ақталады. Бірақ сіз сенер ме едіңіз? Бұл оқиға бүкіл Европаны дүр сілкіндірді. Кейде жымиып сәлем беретін көршіңіз шын мәнінде қандай жыртқыш болуы мүмкін екенін дәлелдейді. Issei Sagawa, Париж, 1981 жыл. Жапон студенті Issei Sagawa Францияда оқып жүрді. Тыныш, сәл оғаш, бірақ зиянсыз болып көрінді. Ол сыныптасы Ренне Хартвелді үйіне француз әдебиетін талқылайық деп шақырды. Бірақ кітап оқудың орнына ол қызды атып өлтірді. Сол сәттен бастап ол өзінің арам ойынына кіріседі. Сагава кейін сұхбатта еш қымсынбай, менің құмарлығым европалық ақ тері мен сұлулық деп айтқан. Ол шикі ет жейді, қан ішеді, тіпті бәрін суретке түсіреді. Полиция оны ұстайды, бірақ заңдағы ол қылықтардың кесірінен 1 жылдан соң бостандыққа шығады. Жапонияға оралған соң ол танымал тұлғаға айналады. Кітап жазады, ток-шоуларға қатысады. Оның соңғы сөзі үрейлі болды. Мен жай ғана әлсіз адаммын, бірақ бұл қалаудан бас тарта алмаймын. Александр Спецеевс, Ресей, 1990 жылдар. Ел күйреп, қылмыс көбейген, жоқшылық жайлаған уақыт. Бірақ Новокузнецктегі шағын пәтерде бұдан да сұмдық жайттар болып жатты. Александр анасымен бірге тұрады. Анасы баспанасыз балаларды тамақтандырамын, жылытуға көмектесемін деп үйге әкелетін. Бірақ оларды күтіп тұрғаны өлім еді. Александр балаларды азаптап өлтіріп етін пісіріп жейтін. Анасы да қатысып мәйіттерден құтылуға көмектескен, кейде өзі де жеген. Полиция шындықты кездейсоқ білген. Мусордан дене бөліктері бар қаптар табылған. Үй қоқысқа толы, ал холодильникте адам еті жатқан. Бұл оқиға жауыздық, кейде сіз күнде қасынан өтетін есіктің ар жағында тұратынын еске салады. Альфред Пакер, 1874 жыл. Колорадо. Қыс ерекше қатты болды. 6 адам алтын іздеп тауға аттанды. Бірақ жолдан адасты. Боран, аштық, тізеден келген қар. Артқа оралған жалғыз Альфред Пакер. Одан сұрағанда басқалары өлді, мен тірі қалдым деді. Бірақ полицейлердің айтуынша лагер орнында денелер табылды. Олардың үстінде ет кесілген іздер болды. Пакер, мен тек олар өлген соң жедім деп ақталды. Бірақ айғақтар керісінше сөйлейді. Сол үшін Колорадо каннибалы атанды.
Бүгінде оның есімі жабайы батыстың қара дастанына айналған. Бірақ бір сұрақ ашық қалды. Ол жай ғана аман қалуға тырысқан ба, әлде әлсіздерді жем қылған жыртқыш па? Муа Ин, Қытай, 1990 жылдар. Гуансу провинциясында балалар мен жасөспірімдер жоғала бастады. Полиция ұзақ уақыт бойы байланысын таба алмады. Тек Муа Ин есімді ер адам ұсталғанда ғана бәрі ашылды. Ол құрбандарын тамақ беремін, жұмыс табамын деп алдап үйіне кіргізген. Бірақ мақсаты етін алу еді. Муа оны түрлі дәмдеуіштермен пісіріп базарда шошқа еті деп сатып отырған. Ұсталғанда тұрғындар шошыды. Кейбіреулер бәлкім әлде қашан сол етті жеп қойғандарын түсінді. Сот өлім жазасына кесті, бірақ халықтың бойындағы үрей әлі де сақталып қалды. Өйткені Қытайда бір сөз бар: табағыңдағы еттің не екеніне ешқашан 100% сенбе. 5 оқиға, 5 тағдыр, әртүрлі ел, әртүрлі себеп, бірақ бәрін біріктіретін адам мен аң арасындағы шекараның жойылуы. Біз мұндай сұмдықты тек алыста болады деп ойлап келеміз. Бірақ шындық мынадай: жыртқыш сіздің дәл қасыңызда өмір сүруі мүмкін. Тіпті сізге күліп, лифтіде амандасып жүрген адам болуы да ықтимал. Ал сіз айналаңыздағы адамдарға қаншалықты сенесіз?